Аудандық мәдениет үйінде өткен кездесуге атом электр станциясын салуды қолдау жөніндегі республикалық халықтық штаб мүшесі Махамбет Өтемісов атындағы Батыс Қазақстан университетінің ректор басқарма төрағасы, облыстық мәслихат депутаты, топ жетекшісі Нұрлан Серғалиев, облыстық халықтық штабтың мүшелері, Батыс Қазақстан облыстық кәсіподақтар орталығы төрағасының орынбасары Бауыржан Атауов, Батыс Қазақстан өңірлік электржелілер компаниясы акционерлік қоғамының энергетика саласының маманы Рүстем Майранов, Махамбет Өтемісов атындағы Батыс Қазақстан университетінің стратегиялық даму департаментінің директоры Эдуард Имашев қатысты. Кездесу Қазақстанда атом электр станциясын салу бойынша талқылауға арналды. Бұл АЭС-ті салудың қандай қажеттілігі бар? Жалпы біздің энергетика жаңа мамандар айтып отыр, қажет пе, қажет емес пе? Біздің батыс өңірі жағы толықтай қамтылған, өзіміз қазір 4 станция бар, ол газбен жұмыс жасап тұрған, Батыс Қазақстан өңірін, жалпы батыс өңірі оған қажеттілік жоқ. Егер салынатын болып шешім қабылданғанда халықтың күшімен, ол жағы оңтүстік өңірлерде қажеттілік бар. Халықтың тығыз орналасқан, экономика біртіндеп артқан сайын, жағы сұраныс өте артып келе жатыр. Қазір энергияның басты алып отқан көзі Екібастұз, екінші Өзбекистан көрші мемлекеттен алып отыр. Ол біздің бүгінгі қажеттілік жапқанмен ертеңге қажеттілік. Жылма жыл энергетикадағы сұраныс 3%-ға өсіп келе жатыр. Жаңа мамандардың айтқаны 3% ол деген біздің болашақта экономика, біздің болашақта тұрмысымыздың қажеттілігін ақтауға қазіргі жағдай. Екібастұздың мүмкіндігі шектеулі. Ол өзінің жұмыс жасаған уақыты аяқталып кетер. Егер де біз сол көмірмен энергия алатын жолды таңдап қалдыратын болсақ, біз қайтадан жаңартуымыз керек. Ол да көп қаражатты қажет етеді. Мамандар аталмыш жобаны жүзеге асырудың маңыздылығы мен тиімділігі, оның елімізге қандай пайда әкелетіні туралы айтты. Оның экологияға әкеліп отқан салыстырмалы түрде алғанда атыммен жаңағы Екібастұзда көмірмен алып отқан энергияның қазіргі жағдайдағы ұшан теңіз банағы жағып отқан отын, оның ауаға тарап отқан у осындай мәселе. Енді осындай қажеттіліктерді ойлап қарағанда бізге жалпы осы қазақ елінің азаматы ретінде біздің мемлекеттің біздің болашағымызды ойлағанда шынымен де ол тартынатын мәселе емес, бұл қажеттілік. Біз күнделікті өмірде Құдайға шүкіршілік, ел тыныш, басымыз аман, свет жанып тұр, газ жанып тұр, үй жылы, ешнәрсе ойламаймыз. Телефонда заряд кетсе барамызды тығамыз. Оның ар жағында қалай тоқ келіп жатыр, ол қанша мөлшерге жетеді, қанша жылға жетеді, ондай қандай проблемасы бар, ол бізге қажетті мәселе емес. Егер де сұрап жатса айтамыз, оны ойлайтын үкімет бар, оны ойлайтын жоғарыда отырған адамдар бар деп. Міне осындай туындаған проблеманы действительно қазір үкімет қажет. Сол қажеттілікке байланысты халықтан сұрап жатыр. Өкілдер аудан халқына референдум өткізу туралы сауалдарға жауап берді. Жайнагүл Жеңісқызы, Азамат Бабагужиев, Қарашығанақ арнасы.